сәлеметсіздер құрметті әріптестер, сіздермен бірге мен Сапарбаева Замира. Сіздерге бүгін таныстыратын белсенді оқыту әдісі санаттау әдісі деп аталады. Әдіс бұл көздеген мақсатқа жетудің тәсілі, тәртіпке қызмет келтірген қызмет жүйесі екенін ұмытпаңыздар. Себебі сіз таңдаған әдіс оқушыға оқу мақсатына, сабақтағы оқу мақсатына жетуге көмектесу керек екенін әрдайым назарда ұстауымыз керек. Белсенді оқыту әдістері бұл оқушыларды белсенді танымдық қызметке, белсенді оқуға итермелейтін құралдардың жаңашыл әдіс тәсілдерінің жиынтығы. Ал санаттау әдісі қалай іске асырады? Оқушыларға ромб сюжетті салынған үлестірмені таратыңыз. Бұл кәдімгі А4 парағында болуы мүмкін, немесе А4-ті екіге бөліп берсеңіздер де болады. Ромбтың ішіне бірнеше ұяшықтарды орналастырасыз. Ромптың үшін бірнеше ұяшықтарға бөліңіз. Ұяшықтардың саны сіз санаттауға белгілі тұрған ұғымдардың санымен бірдей болу керек. Яғни сіз 8 ұйым ұғым берейін деп тұрсаңыз, ромптың ішінде 8 ұяшық болады. Егер де сіз 4 ұғым беретін болсаңыз, ромптың ішінде 4 ұяшық болады. 6 ұғым беретін болсаңыз, ромптың ішінде 6 ұяшық болады. Содан соң оқушыларға белгілі бір ұғымдарды маңыздылығына немесе пайдасына қарай орналастыруды тапсырасыз. Яғни ұғымдарды бір тізімге бересіз, ромптың ішін мінеке осылайша дөңгелекшелеп бірнеше ұяшықтарды орналастырасыз. Мысалы, егер сіздің сабағыңыздың тақырыбы тағам мен сусындар болатын болса, оқушыларға адам ағзасына пайдасы бар тағамдарды пайдалылығына қарай ромбтың ішіне жайғастыруды сұрасаңыз болады. Немесе қазақ халқының ұлттық сусындары деп, қазақ халқының ұлттық сусындарын тізімге жазып бересіз, ол 5-6 мүмкін, 6-6 болуы мүмкін. Және енді сол сусындарды адам ағзасына алып келетін пайдасына қарай ромбтың ішіне орналастырды. Біріншісі мынау, екіншісі мынау, үшіншісі мынау, төртіншісі мынау деп. Және неліктен сол позицияға белгілі бір сусынды орналастырып тұрған негіздеп беру. Яғни адамның ағзасына ол сусын, мысалы қымыз, қымыран, айран, боза деген сусындар, осы төрт сусынды маңыздылығына қарай және адам ағзасына алып келетін пайдасына қарай орналастыратын болса, бірінші кезекте мысалға қымызды қою мүмкін кейбір балалар. Енді негіздеп беру керек. Неге? Қымыздың құрамында не бар? Ол адам ағзасына қаншалықты пайдалы? Неге ол ең пайдалысы? Ол қандай дертке шипа, қандай дерттердің алдын алады деген сияқты мәліметке бала ие болу керек. Яғни жай ғана орналастырып қана қоймай, аргументтер келтіреді. Неліктен ол солай ойлайды. Мысалдар келтірсе болады, жақсы дәлелдер дәйектер келтірсе болады. Оқушылардың коммуникативтік айтылым дағдысын дамытуға көмектесетін әдіс, сын тұрғысынан ойлау дағдысын дамытуға көмектесетін әдіс, сондай ақ белгілі бір мәлімет аясында, белгілі бір ұғымдар аясында толық мәліметке ие болуға көмектесетін әдіс. Бұл әдісті де мен өзімнің сабақ тиімділігін арттыратын 370 әдіс плюс саралаудың 100 тәсілі деген еңбегімнен алдым. Қызығушылық танытсаңыздар, хабарласыңыздар. Сіздермен болған мен, Сапарбаева Замира, өздеріңіздің біліктіліктеріңізді арттыруға қосып жатқан үлестеріңіз үшін рахмет.